Армысыздар, назарларыңызға осы аптаның қорытынды жаңалықтарын ұсынамыз. Осы аптаның басында бірқатар лауазымды тұлғалар қызметтен кетті. Кейбірі өз еркімен лауазымын тапсырса, кейшенділер президент жарлығымен босатылды. Қаңтар оқиғасынан кейінгі ауыс-түйіс әлі жалғасып жатыр. Дүйсенбіде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасынан Тимур Құлыбаев палата төрағалығынан кететін мәлімдеді. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының жоғары бақылау органын 8 жыл бойы басқарған мен үшін үлкен құрмет пен жауапкершілік болды, деді ол. Ұлттық палата баспасөз хабарламасында Құлыбаевтың бұл қызметтен не себепті кеткені жазылмаған. Құлыбаев бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың ортаншы қызы Динара Құлыбаеваның күйеуі. 55 жастағы Тимур Құлыбаевтың бұдан бөлек өзге де қызметтері бар. Ол Қазэнергия мұнай-газ және энергетика кешені ұйымдары қауымдастығының жетекшісі, ресейлік Газпром компаниясы директорлар кеңесінің мүшесі, әрі Қазақстан ұлттық олимпиада комитетін, Қазақстан бокс федерациясын басқарады. Тимур мен Динара Құлыбаевтар Қазақстанның ең бай адамдары қатарында. Forbes журналы әрқайсысының байлығын 2,9 миллиард долларға бағалаған. Құлыбаевтың мәлімдемесінен кейін Ақорда сайты президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өкімімен Самат Сатыбалдыұлы Әбіш Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары лауазымынан босатылғанын хабарлады. 43 жастағы Самат Әбіш Қазақстанның бұрынғы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың інісі Сатыбалды Назарбаевтың ұлы. Ол бұл қызметті 2015 жылдан бері атқарып келеді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінде 2010 жылдан бастап жұмыс істейтін Самат Әбіш күш құрылымдарындағы ықпалды адамдардың бірі саналатын. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бастығы болған Кәрім Мәсімов 6 қаңтар күні жұмыстан босатылып, 2 күннен кейін ұсталды. Ол мемлекетке сатқындық жасау, қызметін асыра пайдалану, билікті күшпен басып алу істері бойынша күдікке ілініп отыр. Дүйсенбіде Кәрім Мәсімовтің немере інісі Нұрлан Мәсімов Павлодар облысының полиция басқармасы басшысы қызметінен босатылғаны туралы ақпарат шықты. 48 жастағы Нұрлан Мәсімов Павлодар облысының полиция басқармасын 2019 жылдың желтоқсанынан басқарып келген. Ол бұған дейін қамауға алынған ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Кәрім Мәсімовтің туысы. 18 қаңтар сейсенбіде елбасының баспасөз қызметі кейінгі кезде жұрт алдына шықпай кеткен бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың видео үндеуін таратты. Видеода Назарбаев элитааралық күресті жоққа шығарып, өзінің Астанада екенін айтты. Шамамен 4-5 минутқа созылатын видеоның нақты қай кезде түсірілгені белгісіз. Что я в 2019 году передал полномочия президента Касым-Жомарту Тоқаеву. И с тех пор являюсь пенсионером. И в настоящее время нахожусь на заслуженном отдыхе в столице Казахстана и никуда не уезжал. Президент Касым-Жомарт Тоқаев обладает всей полнотой власти. Он председатель Совета Безопасности. В скором времени он будет избран председателем партии Нур-Отан. Ол бар билік қазіргі президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қолында екенін атап өтіп, сол себепті элита арасында ешқандай қақтығыс немесе текетірес жоқ. Бұл жайлы сыбыстардың барлығы негізсіз, деді. Қазақстанды 30 жылға жуық басқарып, 2019 жылы наурызда президенттік өкілетін тапсырған Нұрсұлтан Назарбаев қаңтар оқиғасы мен элита аралық күрес жайлы болжамдарға алғаш рет пікір білдірді. Қаңтар оқиғасына байланысты елге енгізілген ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымының әскері Қазақстан аумағынан толық шықты. Қорғаныс министрлігінің халықаралық ынтымақтастық департаментінің бастығы Олжас Құсайынов сәрсенбі күнгі брифинг кезінде осылай деп мәлімдеді. Қазақстан Республикасының аумағында шет мемлекеттердің әскери қызметшілері жоқ, деді департамент жетекшісі. Қазақстан Сыртқы істер министрлігінің Еуразиялық интеграция департаментінің директоры Александр Синяговский бітімгершілік миссия терроризмге қарсы операцияға бағытталған қазақстандық күштер мен құралдардың едәуір бөлігін босатуға мүмкіндік берді деп атап өтті. Министрліктің мәліметінше елге 6 қаңтардан бастап 2000-нан астам адам және 250 техника жеткізілген. 20 қаңтарда Европарламент Қазақстандағы қаңтар оқиғасына қатысты қарарды қабылдады. Қарарда дауыс беру кезінде 671 депутаттың 589-ы қолдады, 35-і қарсы шығып, 47-і қалыс қалды. Осылайша Қазақстандағы адам құқығына қатысты бұл қарар басым дауыспен мақұлданды. Европарламенттің бір топ депутаты Қазақстандағы қаңтар оқиғасы бойынша ұсынған қарары 19 қаңтарда талқыланған. Құжат авторлары Тоқаевтың қаңтардағы тәртіпсіздік кезіндегі ескертусіз оқ ату туралы бұйрығын адамдардың жазықсыз ұсталып, азапталып жатқанын айыптап, жауапты шенеуніктерге санкция салуды ұсынды.
Депутаттар арасында оқиғаға байыппен қарап, асығыс шешім қабылдамауға шақырғандар да болды. Қарар жобасында қаңтар оқиғасы қалай өрбігені сипатталып, 27 тармақтан тұратын мәлімдеме жасалған. Оның ішінде құқық қорғау ұйымдары саяси себеппен қудаламау, адамдардың бейбіт жиналуына кедергі келтірмеу, жазықсыз ұстау мен азаптауды доғару, адам құқығына қарсы қылмыстарға жауаптыларға жеке санкция салу секілді талаптар бар. Жұма күні Қазақстан Сыртқы істер министрлігі Еуропарламенттің бұл қарарын біржақты сипатқа ие және объективті емес тұжырымдарға негізделген құжат деп атады. Қазақстан Республикасының басшылығы тапсырған ресми тергеп-тексеру нәтижелері жарияланғанға дейін мұндай құжаттарды қабылдау қисынсыз деп санаймыз. Оның нәтижелері халықаралық қауымдастыққа ұсынылатын тағы да растаймыз делінген Сыртқы істер министрлігі хабарламасында. Еуропарламент Еуропалық одақтың заң шығарушы органы. Оның қарарларының Қазақстанға құқықтық күші жоқ. Бірақ Еуроодақ пен Қазақстанның тығыз қарым-қатынасы тұрғысынан ондай құжаттар елеусіз қалмайды. 21 қаңтарда ірі бизнес өкілдерімен кездесу өткізген президент Қасым-Жомарт Тоқаев елде бай мен кедей арасындағы алшақтық жол беруге болмайтын деңгейге жеткенін айтып, қаңтардағы оқиғаның бір себебі ретінде соны атады. Президент жыл басындағы оқиға елде жылдар бойы қордаланған мәселелерді ашып көрсеткенін айтты. 11 қаңтарда парламентте айтқанымдай бай мен кедей арасындағы алшақтық жол беруге болмайтын деңгейге жетті. Жемқорлық жағдайында табыс алшақтығы оқ-дәрі толы бөшкеге жаққан сіріңкедей әсер етті. Оны террористер, содырлар мен оқиға артында тұрған адамдар пайдаланып кетті, деді Тоқаев. Ол оқиға бойынша тергеу амалдары жалғасып жатқанын айтып, тергеу нәтижесі сіздерге де халықаралық қауымдастыққа да белгілі болады, деді. Международные эксперты, в частности KPMG, утверждают, что всего 162 человека владеют половиной благосостояния Казахстана. В то время как у половины населения ежемесячный доход не превышает 50 тысяч тенге. Это чуть больше $1300 в год. На такие деньги, разумеется, прожить практически невозможно. Мемлекет басшысы жұма күнгі жиында елдегі ірі бизнес өкілдері Қазақстан халқына қорына табысының белгілі бір бөлігін құйып отыратынын айтқан. Қанша бөлігін құйып отыруды үкімет анықтайды. Апталегі осындай ақпараттардың толық нұсқасын қазақ-news.kz сайтынан оқи аласыздар. Аман сау болыңыздар.